Ақтөбенің дәл түбінде теңіз барын білуші ме едіңіз? Оның да суы сарқылып барады екен. Құрғақшылықтан емес, мамандар оны жөндеу үшін деңгейін әдейі төмендетіпті. Біріншіден ол қандай теңіз, екіншіден теңізге қалай жөндеу жүргізеді? Оның суын қалай азайтады деп дым түсінбей отырған боларсыздар. Сол өңірдегі әріптесім бәрін түсіндіріп айтып берсін. Сыйымдылығы жағынан облыстағы екінші бөгет саналатын Ақтөбе су қоймасы көктемгі тасқын кезінде қар суына лық толды. Халық теңіз атап кеткен жасанды көлдің қауқары 245 миллион текше метр ылғал сақтауға жетсе, биыл су екі есе мол келіпті. Ернеуіне жеткенде 540 миллион текше метрге дейін су өткізген. Алдағы көктемде табиғи апат тағы да тықырыққа тіремес үшін гидротехникалық құрылғының бәрін жаңалап жатыр. Осындай масштабта жалпы бізде реконструкция жасалған жоқ, және де биылғыдай мысалы мына біздің өзіміздің жоба жоспарлаған 170 миллион кубометр су келеді дегеннен 540 миллион келді ғой бізге, енді 2,5 есе көп келді. Қоймамыздың сыйымдылығы 245 миллион кубометр. Қазіргі біздің мақсатымыз 55 миллион кубометрге дейін түсіріп, сол түсіргеннен кейін платинаның үстінде жөндеу жұмыстарын жүргізу қажет болып жатыр. Қазір қоймадағы шлюздер ашық тұр. Мамандар суды азайтудағы мақсат бөгеттің жақтауларына бекіту жұмыстарын жүргізу қажет деп түсіндіреді. Одан бөлек жоғары және төменгі су өткізу каналдары көктемгі су тасқыны кезінде ашылатын арналарды да жаңалайды, бейне камераларды ауыстырады. Жұртшылықтың су қоймасының бар суын ағызып жіберсе түбі құрғап қалмай ма деген сауалын Шыңғыстау Әбдиевке қойдық. Ол кісіні дүйім жұрт жақсы біледі. 36 жыл бойы қазсушар мекемесінде еңбек етіп, зейнетке шыққан болатын, алайда соған қарамастан қысылтаяң кезеңде көмекке келіп, шаһарды су басудан аман алып қалғандардың бірі. Суын жіберіп, түбін жаңағы азайтып, топырағын шығарып жатыр деген әңгімелер жүріп жатыр. Бір деңгейге түсірмесек, біздер мына жаңа жөндеу жұмыстарын істеп жатқан мердігерлік компания бітіре алмайды. Қазір мына судың деңгейі түскеннен кейін су өткізетін шлюздардың табандарын жақсылап бекітіп, жөндеп, тағы да алдағы уақытта осындай мерзімге дейін судан қауіп төнбейтін істер істеліп жатыр. Тек Ақтөбе су қоймасында ғана емес, сондай-ақ облыстың бірнеше ауданында бөгеттің құрылысы жүріп жатыр. Кей елді мекенде ескісін жөндейді. Оның барлығына республикалық және облыстық бюджеттен 7 миллиард теңгеге жуық қаражат жұмсалады. Бүгінгі күнде 24 объекттен барлығында жұмыстар атқарылуда. Оның біреуінде екеуінде толыққанды аяқталды. Олына Мартук ауданында Мартук платинасында және Темір ауданында Қара деген бөгеттің қалыпқа кету жұмыстары аяқталды. Басқа объектілер бойынша бүгінгі күн жұмыстар жүргізілуде. Осы жылдың аяғына дейін аяқтау жоспарлануда. Ақтөбе су қоймасындағы жөндеу жұмыстары да желтоқсан айында аяқталуы тиіс. Жаңартылған бөгет кез келген тасқынға шыдас беретін болады дейді мамандар. Ақбас Сұлтанмұрат, Марат Ақажанов, Еуразия бірінші арнасы, Ақтөбеден.